Наурыз көктем мен жаңару мерекесі бұл қазақстандықтардың ең сүйікті және ауқымды мерекелерінің бірі. Ұлыстың ұлы күнінде қазақ жұрты мерекені дүркіретіп атап өтіп, қазақтың салт-дәстүрлерін жастарға насихаттайды. Мәселен, бүгін Жамбыл индустриалды технологиялық колледжінің ұйымдастыруымен бесікке салу рәсімі өтті. Толығырақ Тахмина Тәлібжан тарқатады. Бесікке салу нәрестені алғаш бесікке бөлу рәсімі. Баланы алғашқы бөлеу үлгілі ұрпақ өсірген қадірмен дәйелге тапсырылады. Ол өзінен басқа тағы бір-екі келіншектің көмегімен бесікті жабдықтайды. Сәбидің әжесі, не анасы түбектің тесігінен балаларға тәтті үлестіреді. Осыдан кейін бесікті отпен аластап баланы бөлейді. Үлкендер батасын беріп, баланың ер жетуіне ананың үбірлі-шүбірлі болуына тілектестік білдіреді. Және бесік жыр айтылады. Бүгінгі күні ұлттық киімді дәріптеу күні біздің оқу орнымызда осы мақсатта салт-дәстүрімізді жаңғырту мақсатында жастарға тәрбие беру мақсатында бесікке салу рәсімі өткізілді. Қазақ еліне жақсылық тілейміз. Ұлыстың ұлы құтты болсын. Жаңа жылда барлық жаңа табыстар болсын, жақсылық болсын. Жиын мерекелік концертке ұласты. Әсем әндер шырқалып, ұлттық дәстүрді жаңғырту аясында жастарға рәсім түсіндіріліп, кеңінен көрсетілді. Бүгін наурызнама 10 күндік аясында колледжімізде ұлттық дәстүрді жаңғырту мақсатында бесікке салу рәсімі өткізілді. Балаларға ұлттық тәрбие беру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Біздің колледжімізде бүгінгі таңда көп ұлтты өкілдер білім алуда. Соның балаларға осындай тәрбиелік мән берілетін үлкен іс-шара өтті деп санаймыз. Облыс көлемінде ұйымдастырылып жатқан іс-шаралардың барлығы наурыз мерекесіне орайластырылған. 23 наурызға дейін өз жалғасын табады. Тахмина Тәлібжан, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.